почуп свой. Нұрсұлтан қаласының басты символы айналған ол бәйтерек. Қаланың көркіне айналып отқан бейбітшілік және келісім сарайын әлемдегі ең биік шатыр үлгісіндегі ғимарат хан шатыр сауда ойын сауық орталығын теңізден алыс орналасқан аквинариум думан орталығын Астана опера мемлекеттік опера және балет театрын Орталық Азиядағы ең ірі мешіт Әзірет Сұлтан мешітін Қазақстан орталық концерт залын Қазақ елі монументін қазіргі заманғы өнер музейі мен президенттік мәдени орталық ғимараттарын атауға болады. Айтпақшы бір қызға айтайын ба, егер де осы видео ұнап жатса, міндетті түрде плюс қойыңыздар және комментарий бөліміне егер осы Нұрсұлтан қаласын қатты жақсы көремін десеңіздер, комментарий бөліміне жазып кетіңіздер. Жаңа спорттық нысандар арасында 30 000 көрерменге арналған Астана Арена жабық стадионы 2011 жылы әлемде үздік деп танылған 10 000 орынға арналған сарыға Бриги велотрегі бар. Тағы бір маңызды спорттық кешен ең жоғарғы халықаралық стандарттарға сай келетін Алау мұз айдыны. Мұнда отандық білім беру ісінің жетекшілері Назарбаев университеті, Гумилев атындағы Еуразиялық ұлттық университеті, Қазақ ұлттық өнер университеті, Сәкен Сейфуллин атындағы Қазақ агротехникалық университеті, Ломоносов атындағы Мәскеу мемлекеттік университеттерінің филиалы, Астана медициналық университеті орналасқан. Нұрсұлтан қаласындағы ең ескі тарихи ғимарат 1846 жылы салынған Сәкен Сейфуллин музейі. Ғимаратқа 175 жыл толып отыр. Ал TikTok әлемі, міндетті түрде біздің каналға жазылыңыздар, плюс қойыңыздар, комментарий бөліміне өздеріңіздің ойларыңызды пытырлатып жаза беріңіздер, жаза беріңіздер, жаза беріңіздер. Бүгін сендермен болған TikToker тарихшы Махаббатпен.